Мәжіліс депутаттары қазақстандықтарды ковидке қарсы вакцинамен толық қамтамасыз ете алмай отырған денсаулық сақтау министрін сынға алды. Ирина Унжакованың айтуынша, екі ай ішінде 101 мыңнан астам адам ғана екпе салған, Қазақстан дәл осы қарқынмен толықтай тек 15 жылдан кейін ғана егіліп болады екен. Сондай-ақ депутат Алексей Цойға вакцинаға қатысты түсіндірме жұмыстарын дұрыс жүргізбей отыр деп шүйлікті. Унжакова халық қайда барып екпе алу керектігін де білмейтінін жеткізді. Нет ясной и четкой картины. Вакцина өндіретін зауыттардың жұмысы туралы нақты ақпарат жоқ. Мысалға, Спутник V вакцинасын шығару үшін бөлінген 18 миллиард теңгенің 15,2 миллиарды Қарағанды фармацевтикалық кешеніне берілген. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, ол жерде осы уақыт бойы 243 мың доза ғана шығарылған. Жамбыл облысындағы зауыт құрылысының аясында да бұлық көп. Оның құрылысына республикалық бюджеттен 5 миллиард теңге бөлінген болатын.